Беларус Республикасының 4 компаниясы отандық кәсіпорындармен бірлесе жұмыс істеуді ұсынуда. Олар ауыр машина, электроқозғалтқыштар, насостық вентилятор және ауыл шаруашылық өндірісіне әрі жол құрылысына қажетті заттар жасаумен айналысады. Егер қазақстандық кәсіпорындар кейбір шикізат түрлерін осында өндірсе, отандық өнімнің сапасы артады. Қазақстанда соның ішінде Алматы қаласында өндіріс орындары көп ашылып жатыр. Бірақ олардың көпшілігі шикізатты сырттан тасымалдайтындықтан құны жоғарылап кетеді де, бәсекеге қабілетті бола алмай қалады. Біз дайын өнімдерге қажетті шикізатты да осында шығарып, бірігіп жұмыс істеуді ұсынып отырмыз. Аталған компаниялар біздің елде өндірілетін өнімдерді жасауға қажетті бұйымдарды сырттан делдалсыз тасымалдауға да шамасы келеді. Егер тараптар серіктес болса, тауар құны нарық бағасынан әлде қайда арзан болмақ. Нәтижесінде кеден одағы елдерінің тауарларымен бәсекеге еркін түсе алады. Неше түрлі шара жасаймыз. Өткені біз тек қана Беларусиямен емес, бүткіл мемлекеттермен жұмыс істейміз. Мысалы, бізге Европадан келетін кісілер бар, Бавария болсын, Германия, Словакия. Одан басқа өте көп келетіндер Қытайдың бизнесмендері. Қытайдың бизнесмендері қазір енді көп инвестиция жасап жатыр Қазақстанға. Қазақстан тұмы елдерінің ішінде Беларусьтың сауда экономикалық серіктестерінің үштігіне кіреді. Екі ел арасындағы тауар айналымы 2014 жылы 756 миллион 800 мың долларды көрсетіп, 2013-ке қарағанда 2,4% өскен. Керісінше былтыр аздаған төмендеу байқалған. Айта кетейік, 2015 жылы Беларусь елінен біздің елге жерүсті көлік құралдары, минералды өнімдер, дайын тағамдар және өндірістік тауарлар импортталған. Ал Қазақстаннан Беларусьқа қара металдар мен алюминий көп экспортталыпты. Үмбет Әлімеймеш, Рашид Якупов, Алматы телеарнасы.